Ақтөбеде облыс әкімінің бауырымен шаруалар базарға таласып жатыр. Негізі осы аптадан бастап қаладағы барлық коммуналдық базар оңдасын Оразалиннің ағасының бақылауына өтіпті. Ең қызығы әкімнің туысын бұл қызметке әкімдікке қарайтын әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ешбір байқаусыз тағайындаған. Ал ет сүтін базарға өткізе алмай жүрген фермерлер коммуналдық базарды басқаруды өздеріне беруді сұрайды. Бірақ оларды әкімнің бауыры маңына жолатқысы жоқ. Ақтөбедегі ең үлкен коммуналдық табыс базарына бастық тұрақтаған емес. Осы уақытқа дейін 9 директор ауысыпты. Енді шенеуніктер мемлекетке тиесілі қаладағы барлық базарды айналдырған 3 адамнан тұратын кеңестің бақылауына бермекші. Оған облыс әкімінің ағасы Болат Оразалин төрағалық ететін болады. Бұған шаруалар қарсы, сондықтан өнім өндірушілерге арналған базарлардың осы күнге дейін рахатын көрмедік дейді фермерлер. Ет сүтімізді еркін сата алмадық деп отыр. Сондықтан базар жұмысын жүргізуді олардың одағына жүктеуді сұрайды. Коммуналдық базар деген ол мемлекеттің меншігіндегі базар, мемлекеттің ақшасына тұрғызылды. Біреудің иелік ететін жеке базары емес. Біздер Ақтөбе облысының фермерлері базарды басқаруды өз қолымызға алғымыз келеді. Жергілікті өнім өндірушілермен жұмыс істейтін жағдайға жеткізгіміз келеді. Мұндағы сатылып жатқан еттің өзі Беларусь пен Ресейдің арзан әрі сапасыз еті. Ал облыстағы 19 коммуналдық базар мен 3 әлеуметтік дүкенді бақылауын алған әкімнің бауыры шаруаларды маңына жолатқысы жоқ. Өзі төрағалық етуге енді кіріскен кеңеске оларды мүше қылып қабылдағысы келмейтінін ашық айтты. Жоқ, сіз олар мысалы мүшелікке кірген қаламайсыз ба? Неге? Зачем? Смысл? Енді бақылаушы мемлекеттік енді табыс болса, бақылаушы болғанда жақсы болады. Иә, бақылаушы болса, вот жаңа қазір не шешеді, рабочая группа создали, да, вот на неде, областном, при областном мастере. Мен айттым, ну енді мысалы бәрі мынау менікі емес. Аймақ басшысының ағасын кеңеске төраға етіп, жергілікті әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы байқаусыз тағайындаған. Ал ол мекеме облыс әкімдігіне қарайды. Бірақ ондағылар бұл тағайындауға қатысты қандай да бір мәлімдеме жасаудан бас тартып отыр. Ал коммуналдық базардағы тартыстың соңы немен аяқталары облыстық мәслихат депутаттарының тексеруінен соң белгілі болады. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК Ақтөбеден.